Бүгінде елде 153 емдеу санаторийі бар. Оның 43-і жекеменшік. Биыл отандастарымыздың осы шипажайларда сауықтырудан өтулеріне қазынадан 3 миллиард 900 миллион теңге бөлініпті. Бұл жайында бүгін шипажай 2018 үшінші халықаралық ғылыми тәжірибелік форумында айтылды. Жиынға Германия, Чехия, Біріккен Араб Әмірліктері мен Ресей, Словакия елдерінен мамандар келіп, медициналық оңалтуды өздерінің тәжірибелерімен бөлісті. Бір сөзбен айтқанда, ауырып ем іздеудің емес, ауырмайтын жол табудың бағыттарын көрсетті. Бұның нәтижесінде ауруханаларда ем алушылардың саны едәуір азаяды дейді мамандар. Осы форумда біз осы ұйымдардың толық лицензиялары болуы медициналық көмек көрсету үшін, сонымен қатар ол жердегі технологиялардың, емдік тәсілдердің бүгінгі стандарттарға сәйкес келуі жөнінде және де сонымен бірге осы халықаралық стандарттарға сәйкестендіріп жұмыс жасауын талап етеміз.